Отырар телеарнасының эфирінде шұғыл шақырым бағдарламасы осы аптада ел назарын аударған оқиғаларға шолу жасаймыз. Студияда Жанерке Құмар, армысыздар. Бүгінгі бағдарламада селфиге түспек болғанда өзенге құлап кетті. Ал тау өзендері қатені кешіре бермейді. Өйткені буырқанған суық судан аман шығудың амалы да аз. Қаланы қалың у басты, индустриалды аймақта техникал күкірт газы жанып, түтіні шымқалаға тарады. Үш науқастың да жағдайы орташа. Бір науқастың жағдайы жақсарған соң ауруханадан шығарды. Сеніміне кіріп, сергелденге салған Шымкентте алаяқтық көбейіп барады. Тез ақша тапқысы келеді, жұмыс істегісі келмейді. Аптабыстықта салқын сая іздеген жан мен тән не тауға, не суға жетелейді. Ал тауда бұрғанған өзендер бар. Қатты ағыс, тайғанақ, тас, мұздай суық су. Мұның бәрі тау өзеніне құлаған адамның аман есен шығуын қиындатады. 28 шілдеде Сайрам су өзеніне батып кеткен 16 жасар қыз баланың оқиғасы да бұған дәлел. Оның денесін 3 күннен кейін 31 шілдеде тапты. Бүгін 31 шілде Төлеби ауданында сағат 16:00-ден бастап іздестіру жұмыстары басталды. Іздестіру жұмыстарының нәтижесі шықты. Сағат 16:10-да батып кеткен қыздың денесі Сайрам су өзенінде табылған. Содан кейін денесі полиция қызметкерлеріне тапсырылды. Белгілі болғандай, қыз дос жігітпен бірге Сайрам өгін табиғи паркіне барған. Сайрам су өзенінің жағасында селфи фотоға түспек болғанда, екеуі де абайсызда суға құлаған. Жігіт бірнеше метрден кейін аман есен жағаға шыққан, бірақ тау өзені қызды ағызып алып кетіпті. Ата-анасы баласының тауға кеткенінен хабарсыз болған екен. Мәйітті батқан жерден 150-200 метр шамамен 150-200 метр жерден ағаштың астынан табылды. Мәйітті тауып, альпинистік құрал жабдықтарының көмегімен переправа жасап өткізіп, полиция қызметкерлеріне тапсырды. Үшінші күні келген күні визуальный қай жерге батқан жайында көрейік деп шетке шығарып тастамады ма деп 18 шақырым жаяу жүрдік. 18 шақырым жаяу жүргеннен кейін көзіміз жеткізгеннен кейін суға ағып кетпегені, сол жерде батқанына. Сол батқан жерден бастап екі жақтан екі топ судан құтқару тобы Шымкент қаласы жасағын жұмыс жасады. Жұмыс жасау барысында нәтижесі оң нәтиже берді. Сонда қанша метрде дедіңіз? 150-200 метр шамамен талдың тамырларының астына кіріп кеткен екен. Сүңгуірлік құрал жабдықпен, альпинистік құрал жабдықпен талдың астынан кіріп алып шықты. Суға батып кеткен қыз баланы іздестіру 3 күнге жалғасты. Бұған Түркістан облысы мен Шымкент қаласының құтқарушылары, полицейлер, орман шаруашылығының жұмысшылары, ата-анасы мен туған туыстары қатысты. Қатты ағыс пен суық су іздеу жұмысын қиындатты. Бүгінгі таңда ерекше болған табиғи аумақтарда кешегі жағдайға байланысты өзенге шомылуға қатаң тыйым салынады. Өзен бойына жақындауға болмайды. Таулы аймақтарда астында жыртық тастар бар, тайып кетеді. Су аз көрінгенімен ағысы өте қатты. Мынау жылда осы қанды су адамдар ағып тұрады. Жылда мынау өрт қауіпсіздік маусымы, қазір өрт қауіпсіздік ережелерінде қатаң сақталып ұстанамыз. Демалушылардан ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда белгіленген туристік маршруттармен жүруін сұранамыз. Су бойында өте жақындау қауіпті. Тауға шығар кезде де қауіпсіздік шараларын сақтаңыздар. Осыдан бір ай бұрын 29 маусымда облыста басқа бір қайғылы оқиға болған еді. Шымкент қаласының 180 шақырым жерде Бәйдібек ауданында ер адам мен әйел адам көз жұмды. Олар өзендегі ұйыққа түсіп кетіп шыға алмаған. Құтқарушылар жұртшылықты табиғат аясына демалуға шыққанда мұқият болуға, қауіпсіздік ережесін орындауға шақырады. Сыры белгісіз су айдындарында шомылуға, биік жартастардан суға секіруге болмайтынын ескертеді. Өзендегі ұйықтар өте қауіпті. 2022 жылы Үндістаннан келген екі студент Түркістан облысының Ақсу каньонында суға батып кетті. Оларды да ұйық тартып әкеткен. Ешкім көмектесе алмады. Содан бері 2 жыл өтсе де жастардың денесі әлі табылмады.
Жаз басталғалы еліміздегі су айдындарында 100 адам суға батып, көз жұмған, олардың 35-і бала екен. Бұл небәрі 2 айдағы көрсеткіш. Мұндай ауыр деректі құтқарушылар хабарлады. Осы уақыт аралығында 250 адамды судан құтқарған. Жалпы соңғы 10 жылда суға батып, көз жұмғандардың саны 2500 адамнан асты. Құтқарушылар бұған көбіне не себеп болатынын айтты. Адамдар өз күшін тым асыра бағалап, ағысқа қарсы тұра алмай қалады. Баласын қараусыз қалдырады, мас боп суға түседі. Төтенше жағдайлар министрлігі су айдындарындағы қауіпсіздік ережесін тағы да еске салды. Демалушыларға арналған тағы да бірнеше міндеттер бар. Балаларды судың жанында қараусыз қалдырмаңыз, және олардың өздігінен шомылуына жол бермеңіз. Тыйым салу белгілері орнатылған және мас күйінде бейтаныс және жабдықталмаған жерлерде шомылуға немесе суға түсуге болмайды. Жүзу шекараларын белгіленген қалдықлардан асып жүзбеңіз. Жүзу құралдарының жаны жақын жүзіп бармаңыз. Осы қарапайым ережелерді ұстану сіздің және жақындарыңыз өмірі мен денсаулығын сақтайды. Тағы да ескерте кететін жағдай, апат болған жағдайда 112 телефоны бойынша көмекке жүгіну қажет. Әлі ыстық басылмады, демек апта ыстықта жанына сая іздеген жұртшылық суға шомылуға асығады. Олардың бәрі бірдей суға шомылудың қауіпсіздік ережесін орындай бермейді. Жаз басталғалы су айдындарындағы қауіпсіздік ережесін бұзған 800 адамға барлығы 21 миллион теңге айыппұл салынған. Ережені бұзып талапты орындамаса 26 мың теңгедей айыппұл төлеуге міндетті. Әсіресе тыйым салынған жерде шомылу жиі тіркеледі. Суға батып көз жұмған ересектердің 90% 40 жас шамасындағы еріксіздер екен. Шымкенттің Ордабасы индустриалды аймағында сақтаулы тұрған күкірт толы қапшықтар өртенді. Өрт сөндірушілер көзге түспес көк жалында бір тәулікте өшірді. Күкірт жалына 1000 шаршы метрдей аумақты қамтыды. 10 адам зардап шекті. Олардың алтауы жедел жәрдем қызметкерлері болса, біреуі өрт сөндіруші, қалған үшеуі жұмысшылар екен. Үш адамды ауруханаға жатқызды, екеуі уланып, біреуінің денесін 25% күйік шалған. Үш науқастың да жағдайы орташа. Бір науқастың жағдайы жақсарған соң ауруханадан шығардық. Қазір екі науқас бар. Бір ер адам күйік бөлімінде, екіншісі әйел адам токсикология бөлімінде емделіп жатыр. Өртті сөндіруге 150 адам, 40 техника, тіпті өрт сөндіретін пойыз жұмылды. Қалың түтін тыныс алуды қиындатты. При горении сера выделяла едкий дым. Күт жанғанда қалың әрі қатты түтін бөледі. Сондықтан өрт сөндірушілеріміз үнемі орнын ауыстырып отырды. Жанып жатқан жерге тым жақындай алмадық. Одан гөрі инерт материалдармен сөндіру тиімдірек болды. Инертті материалды бетіне сеуіп, соның үстімен жүріп отырып сөндірдік. Жанған күкірттің өткір иісін индустриалды аймақтан шалғай тұратын шымкенттіктер де сезді. Экологтар ауа сынамасын алып, күкірттің қос тотығы 40 есе, көміртетік тотығы 2 есе артқанын анықтады. Сол маңдағы тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіруге тура келді. Алайда кейінгі ауа сынамасы қалыпты деңгейді көрсетті. Индустриалды аймақтағы өрт шыққан жерді 2021 жылы кәсіпкерге жалға берген екен. Олар өрт қауіпсіздігінің барлық ережесін орындауға міндетті болатын. Енді барлық шығынды өтеуге. Егер өтемесе, онда біз сотқа жүгінеміз. Құтқарушылар өрт қауіпсіздігі бойынша бірнеше заң бұзушылықты анықтады. Қазір өрттің шығу себебін анықтап жатыр. Өрт оқиғасына байланысты экологиялық тұрғыдан қауіпті химиялық немесе биологиялық заттармен жұмыс істеу кезінде экологиялық талаптарды бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Шымкентте алаяқтық іс көбейген жыл басынан бері қылмыстық сотта 1305 іс қаралған. Үкім шыққандардың 231-і әйел. Судья олардың арасында алаяқтыққа байланысты іс көп екенін айтады. Оның ішінде 80% алаяқтық бойынша тез ақша тапқысы келеді, жұмыс істегісі келмейді. Содан кейін мен саған кредит әперемін, мен саған үй әперемін, мен сені жұмысқа кіргіземін, балаңды оқуға кіргіземін дейді да соңынан шығып кетеді. Әйелдер арасында ұрлық та жиілеген, содан кейін бұзақылық, есірткі, денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру мен бопсалау қылмыстары бар. Үш жылдың көлемінде барлық қаралған қылмыстық істердің ішіндегі адам өлтіру бар, бұзақылық бар, мал ұрлығы бар, басқа да қылмыстар бар. Соның ішіндегі ең көбі бүгінгі таңда, соңғы үш жылдың ішінде, осы биыл 6 айдың өзінде де мынау ұрлық қылмысы ең көп болып отыр. Ол ұрлық қылмысының ішіндегі көбі алаяқтық.
Ұры басынса елге жұт Түркістан облысының естерген ұрығарылары өрістегі мал мен қорадағы қойға ауыз салып жатыр. Биені бүгімен түйені түгімен жұтатын қаран еттілерден шаршаған жұрт ұрыға да полицияға да наразы. Олары тәртіп сақшылары қылмыскерлерді іздемейді деп шағымданып отыр. Сол ұрыводыға келдік, сонымен айқайлады Таңатар. Осы Созақ ауданының полиция бөлімінің бастығы Әбдірайымов Таңатар. Маған айқайлады, оң балаң бар екен ғой, неге салып қоймайсың оң балаңды деді. Біз жауап бермейміз сен мал жоғалғанға деді. Е, арзыңды ал деп балашағамыз үшкейден бізді ұстады. Не үшін ұстайды деймді үшкейден, арзыңды ал деді, біз амаймыз дедік. Сөйтіп үште қайтты үйге улап шулап. Созақ жұрты соңғы жылдары қорасына ұры түспеген үй қалмағанын айтады. Бұл ауданның негізгі кіріс көзі мал шаруашылығы. Әрбір үйде төрт түліктің не бәрі, не бірнешеуі бар. Енді міне өрістегі мал қолды боп кетіп жатыр. Ауыл тұрғындары полицейлердің ұрыны іздемек тұрмақ тіпті арыз қабылдамайтынын айтып шағымданды. Ал полициядағылар әдетінше мұны теріске шығарып, биыл ұрланған 330 бас малдың 246-сын тауып иесіне қайтардық деп отыр. Мал иелерін қапы қалмай сақ болуға шақырады. Созақ аудандық полиция бөлімі мен мал ұрлығына қатысты екі дерек тіркеліп, бүгінгі таңда мал ұрлығы бабымен қылмыстық іс қозғалған. Жергілікті полиция қызметі мен криминалдық полиция бөлімі қызметкерлерінің бірлескен іс-шаралар жоспары түзіліп, қылмысты ашу мақсатында бірқатар жедел іздестіру әрекеттері жүргізілуде. Осы ретте Созақ ауданындағы екі жайт мал ұрлығы да жайылымда орын алғандықтан тұрғындарға малдарыңызды қараусыз қалдырмаңыздар деп ескертеміз. Биыл бұрнағы жылдармен салыстырғанда жол апаты көбейіп кетті. Сарапшылар мұның бір себебі бұған дейін жол көлік оқиғаларының үштен бір есепке алынбағаны дейді. Жол көлік оқиғасын еврохаттама реттеу басталғалы жол апатының есебін басқаша жүргізіп жатыр. Дегенмен жол апатын азайту үшін техникалық қадағалау тәртібінде жетілдіру қажет екен. Жол апатына тағы бір себеп жаяу жүргіншілердің жүрісін реттейтін ешбір ереже жоқ. Көлік апатына жолдың шұңқыр тесіктері де себеп болып отыр. Жолдың қараушысы бар. Демек, жолдағы ойық шұңқырларға жауаптылары бар. Яғни, жолдағы шұңқыр тесікке байланысты жол апаты болса, онда екі тарапта кінәлі. Жүргізуші ғана кінәлі деп айтуға болмайды. Өйткені, стандарт бойынша жолдағы шұңқырдың тереңдігі 5 сантиметрден аспауы керек. 5 сантиметрден асып кетсе, демек бұл жолды пайдалануға болмайды. Жауып тастау керек. Алайда жаяу жүргіншінің кінәсін анықтаудың қиындығы сияқты жол көлік оқиғасының шұңқыр тесікке байланысты болғанын дәлелдеу де қиын. Қазір бәріне жүргізуші кінәлі деген жасырын ереже бар. Құтқарушылары Түркістан облысында тауға шыққан 45 жастағы ер адамды құтқарды. Ол Төлеби аудандағы 3000 метр биікте орналасқан Наутсай шатқалына шығып, бірақ денсаулығына шарлап төмен түсе алмай қалған. Құтқарушылар көмекке келіп, ер адамды қазавия құтқару тікұшағымен төменге түсіріп, жедел медициналық жәрдем қызметкерлеріне тапсырды. Эйр Астана компаниясының жолсеріктері мас болуы мүмкін делінген әйел жолаушыны Алматы-Шымкент бағытындағы әуе рейсіне мінгізбей қойған. Видео авторы сараптамадан өтуге де келісіпті. Эйр Астана компаниясы 26 шілдеде Алматы-Шымкент бағытындағы KC-969 рейсінің жолаушысын тасымалдаудан бас тарту себебін. Мұндай мінез құлық жолаушының денсаулығына қауіп төндіруі және басқа жолаушыларға қолайсыздық тудыруы мүмкін екенін ескере отырып, полицияның желілік бөлімшесінің қызметкерлері кейін тексеру кезінде алкогольдік ішімдіктердің бар жоғын анықтауға шақырылды. Сараптама қорытындысы бойынша қанда алкоголь бары расталды деп түсіндірді. Авиация жөніндегі сарапшы Серік Мықтыбаев бұған бір жақты қарауға болмайтынын айтты. Өйткені жолаушы ұшаққа мінбес бұрын бірінші тіркеуден өтті. Алкогольді не басқа да ішімдікке мас екенін анықтау үшін мемлекеттік мекемелерде ғана бірнеше сараптама жасауы керек екен. Ал видеода сараптаманы полицияның желілік бөлімінің қызметкерлері жүргізгенін байқалады. Сол Air Астана компаниясының ұшақтарының бортында жолаушыларға сыра, спирт ішімдіктері мен тағы басқа да алкоголь түрлерін береді. Яғни, осылайша әуе компаниясының бортында алкогольдік ішімдік ішкен жолаушының бәрін қазірдің өзінде деструктивті жолаушылар деп санауға болады. Және оларға тиісті заң талаптары мен шаралар қолданылуы мүмкін, бірақ мұны жасамайды. Сондықтан мұндағы мәселе әуе компания қызметкерлерінің жолаушыға деген субъективті көзқарасына тіреліп отыр.
Түркістан қаласында айыппұл мен алимент қарызы 153 миллион теңгеге жеткен жүргізушіні анықтады. Қалалық патрульдік полицияның қызметкерлері қорғау қауіпті жүргізуші бағдарламасымен күнде рейд жүргізеді. Сондай рейд кезінде тәртіп сақшыларына иесінің төленбеген берешегі бар Равон Нексия көлігі туралы дабыл түскен. Көлік жүргізушісінің 153 миллион теңге берешегі бар болып шықты. Оның 700 мың теңгесі жол қозғалысы ережесін бұзғаны үшін салынған айыппұл. Қалғаны банк пен алимент бойынша берешек. Қаласында қорғау жүйесі арқылы 153 миллион айыппұлы бар Равон автокөлігі анықталып, айыппұлды өндіру туралы жүргізушімен түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, автокөлік айыптұраққа жеткізілді. Ал Шымкентте 110 миллион теңге берешегі бар көлік жүргізушісін анықтады. Тәртіп сақшыларына қорғау қауіпті жүргізуші бағдарламасынан борышкер жүргізуші туралы хабар түскен. Тексерегеле Mercedes-Benz S350 маркалы көлік иесінің атқарушылық іс жүргізу бойынша қаржы 110 миллион теңгеге жуықтағаны анықталған. Полицейлер көлік иесіне айыппұлды уақытылы төлеу керек екенін түсіндіріп, көлігін айыптұраққа қойды. Борышкер барлық қарызын төлеген соң Mercedes-ін алып кетуіне болады. Қазақстанда тыйым салынған вейп өнімдерін сатқан 60 дерек тіркелді. Бұл 20 маусымнан бастап, яғни вейп таратуға тыйым салатын заң күшіне енгелі бері тіркелгендер екен. Ішкі істер министрлігі вейп сату Астана, Алматы және Жамбыл облыстарында көп тіркеліп жатқанын айтты. Қазір еліміздің барлық аумағында тәртіп сақшылары рейд жүргізіп жатыр. Жаңа заңның талаптарын бұзғандарға 200 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни 750 мың теңге шамасында айыппұл салады, не 200 сағатқа дейін қоғамдық жұмыстарға тартады, не болмаса 50 тәулікке дейін қамайды. Интернет площадка дейміз, қазір интернет ресурстар арқылы ондай да сату орын алып жатыр. Бұл бойынша полиция қызметкерлері әрине шара қолданып, оның анықтап жатыр, қай жерде кім сатып жатыр, қалай сатып жатыр деген сияқты, соның бәрін анықтап, тергеу амалдары аясында адамдарды жауапкершілікке тартып жатыр. Бұл аптада айтарымыз осы. Егер жол апатын, өртіне, тағы басқа шұғыл оқиға көрсеңіз, құқық қорғау органдарының заңсыз әрекетіне тап келсеңіз, қызықта ерекше жағдайға куә болсаңыз, редакциямызға фото видеосын жіберіп, хат жолдап хабарласыңыз. Редакциямыздың телефоны мен электронды поштасы экранда жазулы тұр. Амандықта жүздескенше.